Бүгін облыс әкімдігінің отырысында өңірдің өткен жылдағы әлеуметтік-экономикалық дамуы қорытындыланды. Жиында аймақ басшысы Құмар Ақсақалов бірқатар аудан жетекшілерінің жұмысына көңілі толмайтындығын жеткізді. Әсіресе ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру ісі бәсеңдеген үшін Айыртау ауданының әкімін сынға алды. Сондай-ақ жиын барысында жалпы өндірісті өркендету, құрылысқа қарқын қосуға қатысты тапсырмалар жүктелді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Облыстық әкімдіктің отырысында екі мәселе қаралды. Оның алғашқысы өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуының 2018 жылғы қорытындысы. Бұл тақырып бойынша аймақ басшысының орынбасары Асқар Сақыпкереев баяндама жасады. 2018 жылғы қаңтар желтоқсанда облыс бойынша қысқа мерзімді экономикалық индикатор 104.4% құрады. Өткен жылдың статистикалық мәліметтер бойынша ауыл шаруашылық өндіріс көлемі 2% ұлғайды. Өнеркәсіп өндірісі 2,2%, құрылыс жұмыстарының көлемі 13,6%, бөлшек сауда 0,6%, негізгі капиталға инвестициялар көлемі 8,1%, тұрғын үй енгізу 9%. Статистикалық мәліметке сүйенсек, өткен жылы ауыл шаруашылығы саласында 520 миллиард теңгеден аса қаржының өнімі шығарылыпты. Мұндай көрсеткішке жетуге өңірдегі 12 аудан сүбелі үлес қосқан. Яғни олар іске серпін беріп, тауар көлемін арттырыпты. Ал Айыртау мен Тайынша керісінше жұмысты нормадан төмен орындаған. Бұны облыс әкімі Құмар Ақсақалов қатаң сынға алды. Айыртауский район не достиг плановых показателей. Айыртау ауданы жоспарланған істі 96%-ға орындады. Себебі аталған өлкеде сүт өндірісі 6,9%-ке кеміген. Асыл тұқымды мал басы да өспей жатыр. Оған қоса өсімдік шаруашылығында да көрсеткіш 6%-ға азайған. Мұндай төмендеуге Әліби агрохолдингінің тигізген әсері бар. Аталған кәсіпорын былтыр гектарынан бар жоғы 8,7 центнер өнім жейді. Бұдан агроқұрылымның жөнді жұмыс істемей жатқандығын ұғынамыз. Яғни олар техниканы жаңартпайды, таңайтқыштар мен технологияны қолданбайды. Осындай жағдай Айыртау ауданы әкімінің ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармаларының салғырттығы салдарынан орын алды. Бұл ретте Құмар Ақсақалов аудан әкімдері мен ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармаларының басшыларына егіс жұмыстары алдында проблемалық шаруашылықтармен жағдайды реттеуді тапсырды. Және үстіміздегі жылы алқаптарды әр тараптандырусын жалғастыруды, сүт өндірісін 570 мың, ал өндірілетін ет көлемін 580 мың тоннаға дейін арттыруды жүктеді. Мұндай көрсеткішке жету үшін мемлекет тарапынан көмек көрсетілмек. 2019 жылы ауыл шаруашылығы саласына 41,2 миллиард теңге субсидия бөлініп отыр. Былтыр бұл көрсеткіш 35 миллиардты құраған болатын. Сол себепті осындай зор қолдауды пайдаланып еңбек еткен жөн. Тағы ауыл шаруашылығы басқармасы сүт, ет өндірісі мен шошқа шаруашылығы бойынша генетикалық орталық құрсын. Мұның арқасында шетелден әкелінетін құны жоғары мал басын қысқартамыз. Бұған осы әр ауданда экологиялық таза өнім шығаратын серіктестік болуы қажет. Жиында бюджеттің шығыс және кіріс бөлігінің 2018 жыл бойынша орындалуы туралы да сөз болды. Мұндағы жұмысты жиналғандарға қаржы басқармасының басшысы Ескен Әкімжанов баян етті. Облыстық жергілікті бюджетіне 41 миллиард 542 миллион теңге немесе 101,1% кірістер түсті. Асыра орында 448 миллион теңгені құрады. Облыстық бюджетке жоспардағы 16 миллиард 214 миллион теңгеден 16 миллиард 496 миллион теңге немесе 101,7% түсті. Өз сөзінде Ескен Әкімжанов салықты, басқа да міндетті төлемдерді толыққанды аудармай және берілген қаржыны игермеген аудандарға тоқталды. Әсіресе Айыртау, Мамлют және Уәлиханов аудандары жиі аталды. Тағы жиында өнеркәсіп саласы да талқыланды. Былтыр бұл бағытта ауқымды жұмыс атқарылып, 250 миллиард теңгеден аса қаржының өнімі шығарылыпты. Дегенмен кейбір кәсіпорындар көрсеткішті төмендетіп алған. Мұндай өндіріс ошақтарының арасында Петропавл ауыр машина жасау және Зиксто сынды ірі зауыттар бар. Мәселен, алғашқы аталған мекеме өндіріс көлемін 49,3, ал екіншісі 31,4%-ке кемітіпті. Бірақ көп кешікпей жағдай дұрысталуы қажет. 6,7 миллиарда теңге на модернизацию. Петропавл ауыр машина жасау және Зиксто зауыттарында жаңғырту жұмыстарын жүргізу үшін мемлекеттен қайтарымсыз негізде 6,7 миллиард теңге беріледі. Мұндай жағдай өңір тарихында алғаш рет орын алып отыр. Қаржының алғашқы бөлігі 3,3 миллиард теңгені алдық. Бұл ақшаға заманауи қондырғылар, білдектер жеткізіледі. Нәтижесінде 300-ден астам техниканың жаңа түрін шығаратын боламыз.
Облыс әкімдігінің отырысында құрылыс саласы да қауыз алды. Былтыры бұл бағытта өсім орнап, 79 миллиард теңгенің шаруасы тындырылыпты. Нәтижесінде 2000-нен астам пәтер пайдалануға берілген. Алайда қолданысқа тапсырылған ғимараттардың басым бөлігі мемлекет қаражат есебінен тұрғызылыпты. Яғни бюджеттен тыс ақшаға салынған нысандар саны аз. 43 миллиона всего лишь частных средств. Былтыр Шалақын ауданында бюджеттен тыс 43 миллион теңгеге жұмыс жүргізіпсіздер. Ал Ақжар ауданы 430 миллион теңгенің шаруасын атқарған. Сіздерде көрсеткіш 10 есе төмен. Аудан әкімісіз, жағдайды дұрыстаңыз. Биылға арналған бірқатар жобаларымыз бар. Айдар болсам, бордақылау алаңын тұрғызуға келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Іске инвесторларды тартамыз. Бұл ретте аймақ басшысы аудан әкімдеріне тағы да тапсырма жүктеді. Ол үстіміздегі жылы бюджеттен тыс ақшаға салынатын ғимараттардың көрсеткішін 40%-ға жеткізуді тапсырды. Жиында жалақы мәселесі де тілге тиек болды. Ең төменгі еңбекақы тағы да сол Айырта ауданында тіркеліп отыр. Сравниваем ряд предприятий. Кәсіпорындардағы жалақыны салыстыру барысында кейбір өндіріс ошақтарындағы еңбекақы 13 мың теңгені құрайтындығын көреміз. Бұл қалай болғаны? Міне осындай мекемелерді тексеру қажет. Олар әдейі жұмысшыларға төлейтін ақшаларын төмендетіп көрсетеді. Осылайша салықтан жалтаруды ойлайды. Жауапты органдар жағдайды бақылауға алыңыздар. Өңір жетекшісінің жиында жүктеген тапсырмасы бұл ғана емес. Құмар Ақсақалов облыс әкімдігінің отырысы соңында аудан әкімдері және мемлекеттік мекемелерде басшылық қызмет атқаратын адамдар әр 90 сайын бақ өкілдерімен кездесіп, атқарған жұмысы мен жоспарларын баяндап отыруды тапсырды. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.